Сыдынеліктен кейбір мемлекеттер бай, дамып кеткен, ал кейбірі әлігінгі дейін кедейшілікте тұрады деген сұрақ қызықтыра ма? Кедейлік пен байлықты жалпы не анықтай? Мәдениет пе, ауарай ма, әлде географиялық жағдай ма? Бұл сұрақтардың жауабын осы мемлекеттер неге дамымай қалады кітабынан табасыз. Эфирде бір кітап, және мен Әсем Омар. Дарон Аджимоғлы мен Джеймс Робинсонның бұл зерттеу кітабы қазіргі ең ірі саяси экономикалық бестселлерлердің бірі. Авторлар тарихшыларды, экономистер мен философтарды ғасырлар бойы алаңдатқан сауалдарға жауап іздейді. Ұзақ жылғы зерттеулерге сүйене отырып, елдердің жағдайы адам қолымен жасалған саяси және экономикалық институттарға қатысты екенін дәлелдейді. Авторлар бұл ретте дамыған және әлеуеті төмен мемлекеттерді мысалға алған. Оңтүстік Корея – бұл жеке меншікке негізделген нарықтық экономика. Оңтүстік кореялық жасөспірімдер, егер олар сәтті кәсіпкерлер, немесе жалдамалы мамандар болса, өздерінің күш-жігерін пайдаланып, өмір сүру деңгейін жақсартуға, үй көлік сатып алып, сапалы медициналық қызмет алуға болатынын біледі. Оңтүстікте мемлекеттің өзі экономикалық өсуді қолдайды. Бұл кәсіпкерлерге банктерден несие алуға және биржадан ақша алуға көмектеседі. Шетелдік компаниялар Оңтүстік Корея фирмаларымен серіктестік орната алады. Жеке тұрғындарға үй сатып алу үшін ипотека алу оңайырақ. Солтүстіктегі жасөспірімдер кедейшілікте өсіп келеді. Кәсіпкерлік дегеннің не екенін білмейді. Оларды білікті жұмыс күшіне айналдыра алатын жеткілікті білімдер жоқ. Мектепте алатын білімнің көп бөлігі саяси режимнің заңдылығын нығайтуға арналған таза насихат. Компьютерді айтпағанда олар оқитын кітаптар да аз. Олар тіпті қандай да бір жеке басының құқығы сақталатынына да сенбейді. Бұл кітап жалпы әлем бойынша саясатқа қатысты топ бестікте тұрған кітап. Әлемнің жүзден аса тіліне аударылған кітап. Бұл жерде жалпы мемлекеттер неге дамымай қалады? Мемлекеттердің дамымай қалуына көптеген факторлер әсер етеді. Ауарайына да көршілес жатқан мемлекетіне де әсер етеді. Осыларды мысал келтіріп, дамыған мемлекеттерді дамымай қалған, не үшін ол дамымай қалады? Соларды айтып, даму үшін қандай рекомендация беріледі? Әлемдік теңсіздіктің себебі неде? Неге әлемнің байлығы жер жүзіндегі елдер мен аймақтарға бірдей бөлінбейді? Міне, осындай күрделі сұрақтарға тарихты таразылай отырып, саясат пен экономиканы зерделей келе жауап берілген. Кітаптың негізгі мәні көптеген мысалды талдау арқылы мемлекеттердің дамуына ықпал ететін саяси экономикалық институттардың себеп-салдарлық байланысын ашып көрсету. Кез келген елді өркендетуге бастайтын факторлар бар. Заң әділеттілігі, адал бәсекелестік, сөз және баспасөз еркіндігі, кәсіпкерлікті қолдау, монополияны әділ реттеу. Осылардың арқасында мемлекетті әрі қарай дамытатын шарттар қалыптасады. Ал бүкіл халықты құлдырауға апаратын жағдайлар ол диктатура, жемқорлық, ақпараттық вакуум, азаматтардың білім алу мүмкіндігін шектеу. Авторлар зерттеуі бізге осындай қорытынды ұсынады. 600 беттік кітапта Америка Құрама Штаттары, Германия және Ұлыбритания сияқты бай елдермен тропиктік Африка, Орталық Америка және Оңтүстік Азиядағы кедей мемлекеттердің табысымен тұрмыс деңгейі сараланған. Яғни, әлеуеті жоғары және ахуалы сын көтермейтін елдер арасындағы алшақтық сөз болады. Зерттеушілер осы еңбекте мынадай маңызды түйін жасайды. Америка Құрама Штаттары 18-ші ғасырдың аяғына қарай өзінің инклюзивті саяси және экономикалық институттарының жүйесін жасады. Осылайша олар Британдық аралдарда пайда болған жаңа технологияларды қабылдауға қабілетті алғашқы мемлекет болды. Және көп ұзамай Британиядан озып, индустрияландыру мен технологиялық революцияның локомотивіне айналды. Кейбір ерекшеліктерді қоспағанда, қазіргі бай елдер 19-ші ғасырдың басында жаңару үрдістерін бастағандар. Ал қазіргі кедей елдер жетістікке жетпегендер. Танымдық кітап елдің ертеңіне алаңдайтын әрбір оқырманға мол мағлұмат береді. Байлық пен кедейлік қалай пайда болатынын ұғындырады. Қай мемлекет болмасын, мен болашақты көрдім деп бетбұрыс сәтіне дайындалу керек. Ол өз елінің өркендеуіне не жетелейтінін білуге тиіс. Жаңа Қазақстанды құру оқитын білімді зиялы ұлттан басталады. Ел болып бірге кітап оқиық.